Қарағандылық Никита Амоскин небәрі 19 жасында спорттық акробатикадан әлем чемпионы атанған. Топ жарған талант еліміздің 100 жаңа есімі жобасына еніп, жақында елбасымен кездесті. Жарқын жүздесу Никитаға жаңа белестерді бағындыруға шабыт беріп, қанаттырған екен. Оның ендігі арманы олимпиада шыңына шығу. Жасында жарқыраған жас жұлдыздың жаттығуын тілшіміз Ардақ Асылханұлы тамашалап қайтты. Бұл Никита мен оның спорттағы жұбы Анастасияның Бельгияда өткен әлем чемпионатында көрсеткен өнері. Дәл осы байрақты бәсекеде қос саңлақ алтыннан алқа тағып, көк байрағымызды көкте желбіреткен еді. Очень интересно. Спорттық акробатикаға бала кезден аңсармауды, кейін жаттығуға жазылып, тынбай дайындалдым. Әрине, кез келген жетістікке тек табанды еңбекпен ғана жетесің. Қиындықтан қорықпау керек. Мұны бізге кездесуде елбасы айтты, шабыт берді. Алдымызда әлі бағындырар белес көп. Никита спорттық акробатикаға 9 жасында келген. Оның алғашқы аяқ алысын, талпынысын жаттықтырушылар бірден байқайды. Төзімді, еңбекқор, нағыз спортшыға тән қасиеттер Никитаның бойынан табылады дейді олар. Соның арқасында жас талант 10 жылда халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанып, Азия біріншілігін 2 мәрте бағындырды. Кейін әлем чемпионатын жеңді. Никита берет своим упорством. Никита келген бойда дайындық тобында жүрді. Өте ұстамды, мойымайтын мінезді бала. Тынымсыз еңбектің арқасында ол аз жылда осындай жетістіктерге жетті. Оның болашағынан зор үміт күтеміз. Спорттағы бағындырар биігі әлі алда. Никита отбасындағы 2 баланың кенжесі. Қазір Қарағанды мемлекеттік университетінің дене шынықтыру факультетінде 2-ші курсты оқиды. Оның ендігі арманы олимп шыңын бағындыру. Қазір жаттығуды күшейткен. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, хабар 24, Қарағанды облысынан.